Қазақстанда сәуір айына дейін жетерлік пияздың 150 мың тоннасы бар. Баға өсімін болдырмас үшін үкімет бүгінде пияз экспортына тыйым салып отыр. Бұл жөнінде сауда және интеграция министрі Серік Жұманғарин мәлімдеді. Құзырлы ведомство басшысы атап өткендей, пияз өсірілетін Өзбекстан, Пәкістан мен Ресейде күн суытып, ызғар түскендіктен өнім аз шыққан. Сондықтан ол жақта көкөністің бұл түріне сұраныс жоғарылаған. Мәселен, Мәскеудегі пияз бағасы 500, Өзбекстанда 350 теңгеге жетіп отыр. Мы не можем сейчас допустить ситуацию. Елдегі өнім тапшылығына жол бере алмаймыз. Сондықтан сыртқы сауда қызметі жөндегі ведомстваралық комиссия үш айға дейін пияз экспортына шектеу қою жөнінде шешім қабылдады. Біз айына шамамен 30 мың тонна пияз тұтынамыз. Үш айда демек 90 мың тонна қажет болады. Пиязды сыртқа заңсыз тасыған деген күдігіміз бар. Қазақстанның шекара қызметімен мемлекеттік кірістер комитетінің басшыларымен өзім сөйлестім. Жағдайды бақылауда ұстап отырмыз. Сонда яқы Серік Жұманғарин биыл ішкі нарықта қан тапшылығы болмайтынын атап өтті. Президенттің тапсырмасымен ведомстваралық комиссия тиісті шара қабылдап, өңірлерге шекерді жеткізу мәселесін жолға қойған. Біздер жақында қаражат бөліп, Ақсуқан бірінші кеме сатып алды. Шикі қан. Сол себепте, қазір уақытта мына қант мәселесінің жұмысы бітіп жатыр толығымен. Бүкіл 4 заводты біздер өңірлерді бекітіп, 4-5 өңірлер әрбір заводқа қаражатты бөліп, толығымен осы аптада бітіреміз, бүкіл заводтарды қаражатпен біз қамтамасыз етеміз.